Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыз 8-ші сынып, пәні қазақ әдебиеті. 1-ші 90, 11-ші сабақ. Бөлімі 1. Дананың сөзі ақылдың көзі. Сабақтың тақырыбы Қожа Ахмет Яссауи. Дуани Хикмет, даналық кітабы. Бүгінгі сабақта меңгеретініміз. Сабақ мақсаттары – әдеби шығарманың идеясы мен пафосын ұлттық мүдде тұрғысынан ашу, автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасының тілдік көрінісін талдау, бағалау критерийлері әдеби шығарманың идеясы мен пафосын ұлттық мүдде тұрғысынан ашады, автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасының тілдік көрінісін талдайды. Оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбына шолу жасап кетейік. Бейнефильмді көріп тыңдаймыз. Қожа Ахмет Яссауи 1093 жылы Испиджаб қаласында дүниеге келді. Қазақ халқының байырғы мәдениеттің тарихында айрықша орнын бар ұлы ақын, сопылық поэзиясының негізін салушы күллі күн шығыс мұсылмандарының рухани ұстазы болған ұлы ойшыл діни қайраткер деп түсіндірді. 17 жасында Яссы қаласына келеді. Дәл осы кезден бастап араб, шағатай, парсы, түрік тілдерінде өлеңдер жаза бастайды. Қалған өмірін жер астында, яғни Қылғетте өткізді. Бұны Ахмет пайғамбар жасына жеттім. Маған одан артықтық қажеті жоқ. Оның бүгінгі ұрпаққа жеткен көлемді шығармасы Дивани Хикмет. 16 жылы Қожа Ахмет Яссауидің қарапайым қабірін зиярат еткен Әмір Темір құрметке лайық сәулетті кесене салуды әмір етеді. Қанша жыл ғұмыр кешкені жөнінде әртүрлі деректер бар. Бір деректерде 73 жыл, келесі деректерде 85 жас деп берілген. Сонымен бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз түркі тілдес халықтардың аса көрнекті ақыны. Есімі ислам әлеміне әйгілі болған ойшыл, дана, түркілік сопылық жолды қалыптастырушы, қазақ халқының байырғы мәдениетінің тарихында айрықша орны бар ұлы ақын Қожа Ахмет Яссауи. Қожа Ахмет Яссауи 1093 жылы туылған түркістандық ғұлама, әулие. Қожа Ахмет Яссауидің арғы тегі Қожалар әулеті. Әкесі Исфиджабта данқа бөленген әуле. Әзірет әлінің ұрпағы Шейх Ибрахим. Анасы Мұса Шейхтің қызы Айша Қараша Шана. Сайрамда зиярат орындары бар. Балалар, орта ғасырда түркі мәдениетті шарықтап дамығанын, түркі әлемдегі ең озық ғылыми еңбектерін тіліне айналғанын білеміз. Балалар, Қожа Ахмет Яссауи артына оның бүгінгі ұрпаққа жеткен көлемді шығармасы Дивани Хикмет, Хикмат, Жинақ бұл шығармаға алғаш рет 1878 жылы жеңіл кітап болып басылып шығады. Яссауи хикметтерінің мәні философиясының өзегі адам. Адам кемелдікке жету үшін қажетті білімді игеру керек. Бұл білімнің қайнары хикмет. Сопылық ілімнің мазмұнын өлең түрінде жырлаған хикметтер тобы, үгіт-насихат, өсиет үлгісінде тәлім-тәрбие сипатында жазылған. Ақынның өз дәуір кезіндегі дәуір, қоғам бейнесін жасайтын лирикалық шығармалары жаратқан иенің ұлылығына көрсетілген. Балалар, орта ғасырда түркі мәдениеті шарықтап дамығанын, түркі тіл әлемдегі ең озық ғылыми еңбектердің тіліне айналғанын білеміз. Соның бірі Дивани Хикмет. Балалар, орта ғасырда түркі мәдениеті шарықтаған дамыған, түркі тіл әлемдегі ең озық ғылыми еңбектердің тіліне айналғанын білеміз. Соның бірі Дивани Хикмет. Жаратқан иенің ұлылығына көрсетілген. Дивани Хикмет шығармасының идеясы мен пафосын ұлттық мүдде тұрғысынан ашыңдар. Өлең жолдарын тыңдаймыз. Пафос. Сезім құмарлық. Құлшыныс тебірене сөйлеу, шаттанып сөйлеу. Сөзімді айтсам, зейін қояр барша жанға. Жан жылуын жүрек отын аңсағанға, демей болсын ғарып,
бақыр шаршағанға кекірейген кердеңдерден қашты міне. Өлең жолдарынан ақының терең тебіренсін. Дюани Хикмет Ясауидің сопылық идеясын жүреткен дидактикал, этикалық мазмұндағы әдеби шығарма. Яғни гуманист адам ретінде адами қасиеттерді қастерлеп, ислам дінін ту етіп көтер. Мұхаммед пайғамбардың өмірін өнеге тұтып, ғылым, біліммен айналысып, жетімдерге қол ұшын беріп, ғаріп деуге демеу болып, адамгершіліктің биік сатысына көтеруді мақсат еткен. Сопы дін жолына түс, кең құдайшыл адамға тақуа. Тақуа шариғатқа сай өмір сүру. Үзіндіден автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасының тілдік көрінісін талдаңдар. Даналардың айтары келер болды, қияметтің қиянаты төнер болды. Ақмақтар айқаймен жеңер болды. Бұл не деген замана болды, достар? Автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасының тілдік көріністеріне талдау жасап көрейік. Автор: мейірімсіздікке жаны қаз, кердеңдерден, қам көңілдің махшар күні, ақырет, қияметтің қиянаты, айқаймен жеңу, ибалық әдеп кету, мейірімі жоқ, менмендігерге, менмендік, өкөкіректік адамды аздыратын қасиеттерден арылуға үндейді. Кейіпкерлерге бұл не деген заман болды, достар? Риторикалық сұрақтарды айтылған ойға тыңдаушының назарын аударып, екпін сүру үшін қолданылып тұр. Кекірейген, кердең деген эпитетті қамкөлің ашыққандар метонимияны ойын тереңірек жеткізуде қолданылған. Балалар, бүгінгі сабағымызды баптардың бабы Арыстан баб туралы оймен түйіндейміз. Арыстан баб діни аңыздар бойынша Қожа Ахмет Яссауиге алғашқы ұстаз болған әулие. Ел арасында Арыстан бабқа түне, Қожа Ахметтен тіле деген сөз бар. Арыстан баб есімі Қожа Ахметтің Дюани Хикметінде жиі аталады. Арыстан баб кесенесі Орталық Азиядағы отырарда кіші қажылық міндетін өтейтін мұсылмандардың киелі жерлерінің бірі. Оқушылар, бүгінгі меңгерген білімімізді тексеріп, өзімізді өзіміз бағалайық. Сұрақтар: Қожа Ахмет Яссауи қай қалада дүниеге келген? Ахмет Яссауи кесенесі қашан, қалай салынған? Қожа Ахмет Яссауи өмір сүрген жылдары, хикмет сөзінің мағынасы, суфизм, сопылық дегеніміз қандай ұғым білдіреді? Арыстан баптың Ахмет Яссауиге қатысы қандай? Айтылған ойға тыңдаушының назарын аударып, екпін түсіру үшін қолданылатын тәсіл. Жауаптары: Қожа Ахмет Яссауи орта ғасырлық Испиджаб Сайрам қаласында дүниеге келген. Ахмет Яссауи кесенесі әйгілі қолбасшы Әмір Темірдің бұйрығы бойынша 15-ші ғасырдың соңында салынған. Қожа Ахмет Яссауи 1093 жылы дүниеге келіп, 1166 жылы дүниеден өтті. Хикмет – даналық сөзі, ақыл сөзі. Суфизм – сопылық ислам дініндегі ағым. Арыстан баб Ахмет Яссауиге қатысы дін білімі жолындағы ұстазы, Мұхаммедтің аманатын жеткізуші. Айтылған ойға тыңдаушының назарын аударып, екпін түсіру үшін қолданатын тәсіл – риторикалық сұрақтар. Балалар, меңгерген материалды толықтырамыз, қосымша ізденемін десеңіздер, берілген ресурстарды пайдаланыңыздар. Балалар, зейіндеріңіздің артып, білімдеріңіздің тереңдей беруіне тілектеспін.